Мемлекет басшысы қорғаныс министрін қабылдады, президентке армияның жауынгерлік дайындығы туралы баяндалды. Сонымен қатар, қарулы күштердің дағдарыс жағдайында, соның ішінде қазіргідей су тасқыны мен күресте жергілікті билікпен бірлескен жұмыстың маңыздылығына назар алынды. Бұдан бөлек, биыл Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымы ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына төрағалық етеді, осыған қатысты өтетін шаралар да талқыланды. Сонымен қатар, президент Біріккен Ұлттар ұйымы аясында Голланд жоталарындағы қазақстандық бітімгерлік контингент қызметінің маңызды екенін атап өтіп, министрге бірқатар тапсырма берді.